Әлемде қару-жарақ саудасы табысы жағынан бірінші орында. Жылына өндіріске шығатын оқтардың көбі соншалық, сол оқтармен әлемдегі бар адамды екі реттен атуға жетеді деген ақпарат айтылады. Бұл әрине сүйінші сұрайтын жағдай емес. Алпауыт мемлекеттерде білім ордаларында жиі оқ атылатын болған. Осындай сорақылықтарды болдырмау мақсатында қазынадан қыруар қаржы бөлініп, халықтың қолындағы атыс қаруын ішкі істер министрлігі сатып алуда. Қуаныштысы сол, елімізде соңғы 5 жылда қарумен жасалатын қылмыс 44%-ке төмендепті. Биыл республика бойынша 1721 азамат ерікті түрде 2454 атыс қаруын және 35000 данадан аса патрон тапсырыпты. Халықтың қолындағы қаруды сатып алу үшін қазынадан 125 миллион теңгеден аса қаржы бөлінген. Ескертетін жайт, тіркелмеген атыс қаруын, оқ дәрілерді және жарылғыш заттарды ерікті түрде тапсырғандар қылмыстық және әкімшілік жауапкершіліктен босатылады. Пешке салған уақытта артық темірден басқа артық заттар түсіп кетпеу үшін мынандай приклад дейді, ағаш бөліктерін сындырып алып тастаймыз. Одан кейін барына ұңғысы, непосредственно мына ствол. Осы бағытты пешкеге салар алдын осы жерде комиссия мүшесінің құрамымен деформация жасалына. Деформация путем спиливания ствола. Немен. Кел. Біреусін. Криминалистер алдымен қарудың жалпы жағдайына сараптама жасайды. Атылатына да, атылмайтына да өтемақы төленеді. Бұл шара 2021 жылға дейін жалғасады. Бұл мылтықтардың көбісі неге тәркіленіп отқан? Бұл 80 жылдарға шейін совет өкіметтің кезімен. Ешқайда учетқа дейді, есепке алынбаған. 80 жылдан бұлай қарай есепке алып, содан кейін бар тәркіленіп келе жатыр. Или өз еркімен өткізіп отыр. Сатып алған қарудың көбі кеңес үкіметі кезінен қалған. Сорақысы сол. Сақшылар бұл қарудың нақты санын біле алмай отыр. Агроном малшыларға қорғаныс құралы ретінде таратылған қаруға қатысты мұрағатта мәлімет жоқ. Мазалайтын мынау бізде заңсыз тіркеуде қарулар ұсталады. Бізде өздеріңізге керек, мынау өткен ғасырдың 50-60 жылдары мынау әсіресе ауыл шаруашылығында мынау құстан, шымшықтан қорғаймыз деп, немесе мынау қасқырдан қорғаймыз деп, бізде мынау сол кездегі мынау шопандарға басқалар бір қарулар берілген. Біздер мына осы 3-4 жыл бұрын облыс архивті осының қанша қару бар екенін біз тексеріп көрмекші болдық. Бірақ сол түбіне жете алмадық, ешқандай мәлімет таппадық. Биыл созақтағы нағашысына қонаққа келген жеткіншек дәл осындай қарумен ойнаймын деп сол үйдің қызын өлтіріп қойған. Сондықтан мамандар халық арасында үгіт-насихат жұмыстарын күшейтіп отыр. Жалпы биыл республика бойынша атыс қаруының басым бөлігі Түркістан, Ақмола, Жамбыл, Павлодар, Шығыс Қазақстан, Солтүстік Қазақстан және Ақтөбе облыстарында тапсырылыпты. Алматы қаласы мен Қызылорда облысынан басқа аймақтар қазынадан бөлінген қаржыны толық игерген. Қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз ету сондай-ақ атыс қаруларын қолданумен жасалатын қылмыстардың алдын алу мақсатында осы жыл сайын бізде осы халықтан заңсыз сақтаудағы қаруларды халықтан, азаматтардан өтемді сыйақыға тапсыру сондай қабылдау акциясы өткізіп жатыр. Енді биылғы жылы бұл акция 10 сәуірден басталды. Соңғы 5 жылдың аралығында атыс қаруымен жасалатын қылмыстардың саны бізде көрсеткіш 44%-ға төмендеп отыр. Биылғы жылдың өзінде 17%-ға төмендеді. Терроризмге қарсы іс-қимыл туралы заңға бірқатар өзгерістер мен толықтырулар енгізілді. Жаңа талаптарға сай қару-жарақ саудасы сақталуы және бақылауы күшейтілді. 2016 жылы Ақтөбе қаласында болған террорлық акт қалғып кеткен күштік құрылымдар жұмысына үлкен соққы болды. Енді қару-жарақ дүкендері өзге ғимараттармен жапсара салынбайды да, орналаспайды да. Осы және өзге де мәселелер 15 қарашада эфирге шығатын қарудың басы қылмыстан атты журналистік зерттеуде қамтылады.